асқазан обыры ол бізде екіншілікті пайда болатын болғандықтан оның бірінші алғашқы белгілері гастриттің, язваның пайда болуымен жүреді. Сосын хеликобактер пилори деген инфекция бар. Соның пайда болуынан кейін арнайы өзі симптомдар пайда болады. Мысалға гастрит болған жағдайда аш қарынға асқазанның қыжылдауы, эрозиялар пайда болады асқазанның ішінде. Ижога деп айтып жатамыз. Асқазан сөлінің кері қарай шығуы, яғни қышқылдың кері қарай бөлінуі, соның барлығы ол гастриттің, язваның симптомдары ол үлкен дәреттің қара болуы. Ол бірінші очередьте ол кезде раққа тексеріледі, себебі ішектің рагы болған жағдайда да үлкен дәрет қара болып бөлінеді, яғни қан аралас болғандықтан ол қара түске боялады. Сол себепті үлкен дәреттің қара болуы, аппетиттің төмендеуі және бұл ас қорыту органдары болғандықтан ең бірінші салмақтың төмендеуі рактың белгісі. Гастритте ондай болмайды, бірақ именно рак болған жағдайда ол салмақтың төмендеуі болады. Одан кейін жаңағы хеликобактер пилори инфекция, бұл рак дәлелденді, бұл инфекция ракқа алып келетін. Ол инфекцияның өзі сама по себе опасна емес, бірақ оны емдемесе ол ракқа алып келуі мүмкін. Бірінші язва алып келеді, сосын язваның асқынулары бар бізде. Асқазанның кесілуі, сосын стеноз, асқазанның бітеліп қалуы, соның бірі ракқа алып келу, малигнизация деп айтылады. Жаңағы язва, жара, асқазан жарасы пайда болған жерде бізде сол малигнизацияға ұшырап раковый клеткалар пайда болады. Симптомдар осы. Және тағы бір ең көп таралған симптомдардың бірі ол отвращение кеде деп айтылады. Арнайы бір тамақтың түріне отвращение пайда болады адамда. Күнделікті жеп жүрген тамақтардың біреуіне жүрек айны пайда болуы мүмкін. Оны көрген кәдімгі отвращение пайда болады. Асқазанды біз биохимический анализдермен оны толық көре алмайсыз, бірақ жаңағы айтылған симптомдардың біреуі пайда болған жағдайда бірінші гастроэнтеролог дәрігерге жүгінеді. Одан кейін асқазан рагын анықтайтын ол бірден бір жалғыз әдіс ФГДС деп айтылады, шланг жұту арқылы асқазанның шырышты қабаттарын барлығын камера арқылы қарап шығады, сол кезде анықталады. Хеликобактер пилори дегенді сол асқазанға ФГДС пен шырышты камерамен қараған кезде асқазанның шырышты қабатынан мазок алынады, сол хеликобактердің бар жоғын анықтайды. Яғни анализдер, общий анализ крови, ол бізде язва желудка, асқазан ойық жарасы болған жағдайда одан қан кетіп жатқан жағдай болса, ол жаңағы общий анализ крови, жалпы қан анализінде гемоглобиннің төмендеуін байқаймыз. Немесе лейкоциттердің көбеюі, яғни воспалительный процесс болып жатқанда, қабыну процесі болғанда соларды байқаймыз. Ал негізінен асқазан рагын анықтайтын бірден бір әдіс ол ФГДС. Асқазан рагы, бұның қауіп факторлары 50 жас пен 58 жастың аралығында алғашқы симптомдар пайда болады. Яғни ең жиі кездесетін жас ол 50 мен 58 жас аралығында, және көбінесе ер адамдарда. Себебі ер адамдар ол факторлар шылым тарту, ішімдік ішуден, одан кейін жаңағы питание, ер адамдар әйел адамдар қарағанда тамақ, ауыр тамақ көбірек жегендіктен солардың барлығының әсерінен ер адамдарда жиі кездеседі, және 50 жастан жоғары жас аумағын алып қарайтын болсақ. Және бүкіл населениеге шаққанда ер адамдарда 2% және 1,5% әйел адамдарда кездеседі. Диета, ол кез келген асқазан ішек жолдарының ауруының профилактикасы, ол диета, яғни дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану дегеніміз аз порциядан көбірек тамақтану. Ал бізде керісінше ғой, көп ұжымға көп тамақ тойып алады да жатып қаламыз. Соның барлығы әсері зиянды әдеттерден сақ болу, темекі шегу, спиртмен қабылдау. Жаңағы ұйқы безі асқазан асты рагының ең бірінші себебі ол ішімдік ішу, спиртмен қабылдау. Оның әсерінен ол көп кездеседі, асқазан астының ұйқы безінің рагы. Және ол өте агрессивный, ол тез метастаз береді. Оны емдеуге де аз ғана уақыт бар, оны диагностировать етпек түгілі емдеудің өзінде уақыты аз. Сол себепті бірінші очередь диета, жейтін ішкен заттарымызға қадағалау. Және тағы бір теория бар, тұзды тағамдарды көп жеген, яғни тұздың асқазанға көп мөлшерде түсуі ол да ракқа алып келеді деген теория бар. Сол үшін тұзды, ащы, қышқыл заттарды азайту барынша диета. Асқазанның қатерлі ісігі жазылады,
бірақ ол бірінші емі асқазанның қатерлі ісігінің операция. Яғни алғашқы стадияларында бірінші, если оның орналасуына байланысты, еще асқазанның қай бөлігінде орналасқанына байланысты, алғашқы стадияларында ол резекция асқазанның жарты бөлігін кесіп алады операциямен. Ал көп жағдайларда 50-60% жағдайларда кездеседі асқазанды түгелімен гастректомия деп айтылады. Асқазанды алып тастайды толығымен. Одан кейін бізде гастректомиядан кейін динамикалық наблюдениеде өтіп жүрген пациенттер бар. Асқазансыз өмір сүріп жатқан пациенттер де бар. Сол үшін ол жазылады. Бұл приговор емес. Рак диагноз қойылғаннан кейін де емделіп өмір сүріп жүрген науқастар жеткілікті. Оларда строгий диета болады. Жаңағы сорпа ішеді, біз жейтін обычный тамақтардың барлығын жеуге болмайды оларға. Жеңіл қорытылатындар сосын өңештен тікелей 12 келешекке түседі. Енді өмір сүру ұзақтығы ұзақ деп айта алмаймын, бірақ 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл бір кісі бар, 10 жыл бұрын гастректомия жасаған. Қазір енді олардың салмақ қосуы қиын болады. Диетаның дұрыс түрін таңдағанына байланысты. Яғни бізде қазір диета дейді да өзін тамақтан исключать етіп тастайды. Түрлері көбейіп кеткен ғой. Лактозадан сақтанады, сүт ішпей қояды. Оның барлығы дұрыс, бірағынан нутрициолог маман мен гастроэнтерологпен жүргізілген диета, яғни тамақтан шектеп тастау емес, ол да қауіпті. Мысалы, салмақ тастау үшін диета ұстап жатады. Ол салмақтың себебін, артық салмақтың себебін бірінші гормондардан іздеп көру керек. Гормондарда если барлық қалыпты болса, барлық диета маманмен жүргізілген болса, оған әр пациентке индивидуальный диета болады. Маманмен жүргізілген диета болса, оның ешқандай қауіпі жоқ. Жалпы тілмен алып келетін болсақ, зиянды әдеттерден сақтану, тамақты қатты тойып жемеу, аз-аз порциямен негізінде 6-7 рет күніне тамақ ішкен дұрыс болып саналады, бірақ аз порциямен. Қатты толық тойғанға дейін тамақтанған ол да дұрыс емес. Бізде қазақтарда көп қой, күндіз уақыт болмайды, уақыт болмайды, кешке келіп, етке тойып, сылқиып жатып алғанбыз. Соның барлығы зиян. Артық салмақ бізде генетически қазақтарда предрасположен. Неге? Себебі бұрын аталарымыздан етке, қымызға тойып, соның әсерінен бізде сондай предрасположенность бар. Ет жемесек тамақ жемегендей жегендей болмаймыз, бірақ етті көп мөлшерде жегенде өзінің зияны бар.